Ассалаумағалейкум, достар. Бүгін сіздерде Қайыр Лайф каналы. Бүгін осы Among Us ойнайын деп жатырмын. Кеше бір видео салып едім Among Us'тан. Ертең Майнкрафттан болады, достар. Міне, осы қазір комната тауып алайық. Wi-Fi ұстамай тұр шамал. Қазір мынаны кірейік. Ұстамай тұр дейді. Қазір күте тұрайық, достар. Өзі сет дұрыс ұстап жатқан жоқ. Сетке қарай жақындайық. Сосын міне, міне, достар, міне осындай Among Us. Қазір мен осыны ойнайын деп жатырмын. Осы бүгінгі енді Among Us'та болғаннан кейін қазір мына болды, достар. Қытайлар ма, немене мынау? Каналға жазылып, лайк басып тіркеліп кете салыңыздар, достар. Осы мына мен маскада отыр едім. Мен бүгін ауырып қалған тұғым, білмеймін, тұмау болды ма, бірдеңе болды. Сол ауырып отырғаннан кейін, сіздерге айтып отырмын. Осы бүгін қызықты видео қылу керек бұны. Қасымда ешкім жоқ, өзім құр өзім ойнайын деп отырмын. Ендігісінде бір, Макс Қазақстанмен ойнайтын шығармын, потому что оның 200 подписчигі бар. О, достар, менің жолым болды. И, о, в общем, жолым болыпты ғой, достар, қарасаңыздаршы. 6 секундтық, он ақ секундтық қой, қазір бүкіл қыратын боламыз. Туннельге шығарып аламыз, біз әлі бір, о, міне. Өлтіріп кете саламыз да, сөйтіп мына жерге кете саламыз. Сосын мына жерге қашып кете саламыз. Осындай видео шықты. Өлген бірдеңе болды, қазір көрейік енді кім кім екенін. Қазір күте тұрыңыздар, достар. Кейбір адамдардың, дауыстары шығатын болса, кешіріңіздер, достар, мен видео түсіріп жатыр едім. Қасымда ана бір адамдар, бұл менің үйімде еді. Алдыңғы видеоларда мен, андай істеген тұғым, не десем болады сіздерге. Кто это Фило дейікші, Фило, Фило. Фило. Нет. Нет. Не. Это черный дейік та, черный дейміз. Это черный дей саламыз. Черный, черный бұл жерде жоқ ау деймін. Было. Синий, оранжевый. Білмейміз, енді біз мына жақта красный дейді, красныйды көрейікші, красный. Уровень бога дейді. Красныйды белгіледім, достар. Өз басым бұл видеоны қызық қылу керекпін. Негізі өзім предательмін, достар. Қазір осы ұзақ уақыт болып кетті, кім белгілемеді қазір. Осы тез қию. Ұзақ уақыт болды. Негізі, достар, сіздерге айтарым, каналға лайк басып тіркеліп кете салыңыздаршы, достар. Мен өзім 50 подписчикке жеткізейінші дегенмін ғой. Мына, не десем болады, жаңа жылға шейін. 30 секунд. Ойбай, не болып кетті мына жақта? Фиолетовый деп мен өзім фиолетовый ұстап бермеймін, потому что мен оны ұстап беретін болсам, достар, ол мені ұстап береді да, екі ортада мен де кетіп қаламын, ол да кетіп қалады. Сондықтан мен, тыныш отырамын. Сондықтан, достар, еба. Не ко не айтатынымды түсінбей қалдым. Болды. Фиолетовый оказался один предателем дейді. Ақыл білмеймін. Үйде ұшып қалды. Үйде ұшып қалды. Достар, негізі, міне. О, Ой, енді дауыс шыққан шығар. Бірақ достар, мен сіздерге айтарым, мына Among Us ойнаған кезде өте абай болу керек. Өте абай болу керек. Жаман қате болады. Ай, бля, уровень бок көріп қойды. Айбай, мен көріп қойды, айбай. Победа! Изи, изи, изи. Изи, кумбизи. Next time. Неғып шығарып тастады бізді, достар? Білмеймін, но бірақ тағы 2-3 рет кіріп, видео түсіруіміз керек біздің. Предатель. Предатель 3 дейді. 2-3 видео түсіруіміз керек, достар. О, бастады. Мен екенмін ғой. Опа. О, май гад. Болды, болмайды, болмайды. Қарағым, біреу алып қойыпты. Өбей, достар, не болды маған? Мен қазір тағы да кірейінші. Сет ұстамай жатыр ау деймін, по-моему. Сет ау, иә, сеттен ау, білмеймін. Мыналарға кірейінші. Among Us дейді, Among Us. Start, go. Go. Достар, негізі осы видео негізі аз болып қалды деймін, қысқа болып қалды ау деймін. Бірақ сіздерге айтарым, ендігісінде Майнкрафттан қызық видео түсіремін. Аз болып қалса кешіріңіздер, достар, бұл түсінбеушілік болған шығар. Өйткені Макс Қазақстанмен мен ойнай алмай қалдым бүгін. Сонда Among Us құр босқа өзім ойнайын деп жатырмын. Макс Қазақстанмен қызық болғанда. Қазір көрейік. Память толып қалыпты, ой, бля, неғып көрсетеміз. Ой, о, кімнің челлендж кірді? Көрейік енді. Өзіміз, өз бас, өз басым тактикам бар. Вообще кіреміз, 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 тез жүреміз, тез жүреміз. Предатель тапсамыз. Предатель, предатель. Қатты, достар. Йо. Қатты. Неғып қатып қалды? Ёпышымайт. Осымен аяқтай салайын. Ендігісінде ұзақ видео шығарамын, достар. Осы жолы сіздерге айтарым, мен қолдап кетіңіздерші, достар. Предатель болдым, бір рет предатель болдым, достар. Қолдап кетіңіздерші. Лайк басып тіркеліп кете салыңыздаршы. Сосын мен ендігі видеоны өте қызық қыламын. Бұл жол түсінбеушілік болды, память толып сондай болып қалды, достар. Кешіріңіз, достар, енді сау болыңыздар бәріңізге. Қатып қалды. Ендігі видеоны әдемі қылатын шығармын. Өзім сіздерге айтарым. Сіздер не түсіретінімді айтып кетіңіздер, достар, иә. Сау болыңыздар, достар.